Маңғыстау облыстық сотында жыл басынан бері табиғат қорғау жөніндегі талаптар бойынша 14 азаматтығы қаралған. Нәтижесінде қоршаған ортаға залал келтірген мекемелерге 700 миллион теңгеге жуық айыппұл салынып, мемлекет пайдасына өндірілді. Бұл туралы Ақтауда өткен халықаралық аймақтық семинарда айтылды. Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының және Германия Федеративтік Республикасының судьялары қатысқан жиында тараптар экология заңдылықтарын сақтау және оларды сот өндірісіне қолдану тәжірибесі бойынша пікір алмасты. Қонақтар қазақстандық әріптестерінің соттар мен техникалық ынтымақтастық жөніндегі қызметін жоғары бағалады. Айта кетейік, Маңғыстауда шетелдік кен өндіруші компаниялар болғандықтан судьялар аймақтық соттар өндірісіндегі кейбір істерді неміс заңгерлерімен бірлесе қараған. Өздеріңізге мәлім, Маңғыстау облысында әлемдік, тек қана қазақстандық емес, әлемдік алпауыт кәсіпорындардың өкілдіктері бар, филиалдары бар. Сондықтан ол үлкен мекемелер жұмыс жасап жатқан жерде міндетті түрде экологияға әсерін тигізбей қоймайды. Сондықтан әсіресе біздің Маңғыстау облысының әрбір тұрғынына бұл өте ерекше өзекті мәселе болып табылады. Сондықтан осы экологияның мәселелерін біз бірлесіп шешуге тырысуымыз керек.